Достар, баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай қамыры үлбіреп тұратын, дәмі ауызда еритін керемет манты тағамын жасайтын боламыз. Ал ендеше кеттік. Алдымен мантының қамырын дайындайтын боламын. Ол үшін мен 500 мл суық су алдым. Оған бір ас қасық толтырып тұз салдым және үстіне бір жұмыртқаны қостым. Енді осыны жақсылап араластырып, үстіне ұн салатын боламын. Әркімнің ұны әртүрлі, маған 1 киладай ұн кетті. Су мен ұнымызды жақсылап араластырып, қамыр илейтін боламын. Мантының қамыры қатты немесе жұмсақ болмау керек. Мен мантының қамырын орташа қаттылықта илейтін боламын. Иленген қамырымды столдың үстіне алып, 5 минуттай үстін қолмен басатын боламын. Жақсылап қамырымыздың үйі қануы керек. Дайын болған қамырымды алып, пакетке салып, 1 сағат демалдыруға қоямын. Мантының ішіне салатын салмасын дайындайтын боламын. Ол үшін маған 1 кг фарш, 800 грамм картоп, 500 грамм сәбіз, 10 грамм тұз, 10 грамм бұрыш керек. Менде тұз алған фарш, сол үшін мен тұз көп қоспаймын, бірақ фаршымды алып шамалы қуыратын боламын. Картоп пен сәбізді видеода көрсетілгенде ұзынша қылып кесіп, 4 бұрышталып турап алдым. Дайын болған сәбіз бен картопымды табаққа салып, үстіне суыған фаршымды қостым. Қазір осыны бір шетке ала тұрамын. Менің қамырым 1 сағат демалды. Астына ұн себелеп 2 золаға бөлетін боламын. Қолдың көмегімен домалақ пішінге келтіріп алдым. Қамырымызды оқтаумен жаюға дұрыс келгенде қолмен қамырдың үстін басып, көлемін үлкейтіп аламын. Оқтаудың көмегімен қамырдың шетін басып, жайлап жая бастаймын. Қамырды оқтауға орайтындай сәл жоғарғанда, қамырдың ортасына қол тигізбей тек 2 шетін басып қана жаятын боламын. Қамырды айналдыра отырып, оқтаумен орап, шетінен ғана жай күшпен басып жая беремін. Қамырдың ортасына мүлдем күш салмаймыз, тек қана шетінен ғана басып, осылай қамырымызды жаятын боламын. Қамырымызды жайып аяқтап қалған кезде ортасына қолымызды жүргізіп, жақсылап жоғартып жайып аламын. Дайын болған қамырды оқтауға орап, ортасынан кесіп аламын. 1 келкі жұқа әдемі қамыр шығады. Мен қамырды 7 бөлікке бөліп алдым. Кесіп дайындап болған қамырымызды бетін жауып қойып қойдым. Енді жаңа шетке қалған фаршымызды алып, үстіне 3-4 пияз алып қуырған болатынмын. Соны бірге қосып, үстіне бұрыш пен тұзымызды салып, жақсылап араластыратын боламын. Дайын болған фаршымызды шетке алып қоямын. Манты қазанымды алдым, оның астына су құйып, отқа қойып, бетін жауып қойдым. Ал қалған үстіңгі бөліктерінде листтарын алып, майлап шықтым. Осылай дайын болған қамырымды үстелдің үстіне жайып шығатын боламын. Жайып шыққаннан кейін ішіне салмасын салатын боламын. Маған осы жерде 3 қызым келді көмектесуге. Біреуі салмасын салып тұрды, ал екеуі мантыны түйісуге көмектесті. Осылай қыздарым көмектесіп, үшеуміз тез-тез мантыны түйіп тастадық. Біздің бірінші листіміз толды. Қазір көрсететін боламын. Сондай әдемі керемет манты шықты. Мантыны толық түйіп болдық. Бізде 1 золадан осындай 3 лист манты шықты. Енді осыны қайнап тұрған оттың үстіне, манты қазанның үстіне қоятын боламын. Астын жай қойып, бетін жауып 45 минут пісіріп алатын боламын. Мен мантым дайын болды. Қазір осыны легенге түсіріп алатын боламын. Бірінші листті алып, легенге осылай төңкеріп саламын. Екінші листті де дәл солай үстіне төңкеріп салып, екінші легенімізді бірінші легеннің үстін жауып, осылай теріс қаратып алсаңыздар, манты бетімен түседі. Міне осындай керемет манты шығады. Мен үстіне подлив жасадым. 2-3 пиязды қорып, бетіне 2-3 помидор қосып, осылай подлив сеуіптім. Сіздермен болған сәуле, менің каналыма жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше. Қандай екен? Дәмді ма? Енұр қандай екен? Дәмді ма?